Түркістан облысы Ордабасы ауданындағы 6 бірдей ауылдың тұрғындары демалыс аймағын салған кәсіпкерлік нысанының кесірінен ағын сусыз қалдық дейді. Айтуларынша, бастапқыда балық шаруашылығымен айналысамын деген компания бертін келе бассейндер салып, екі арықтың суымен бұлақ көздерін бітеп тастаған. Төзімі таусылған тұрғындар бүгін Шымкент қаласы аумағындағы демалыс аймағы басшылығынан ағын суды бөгемеуді талап етті. Тараптардың пікірін тілшіміз Айнұр Әбілқасым қызы тыңдап қайтты. Шымкенттің іргесіндегі Қайнар ауылында тұратын шаруа Мұхан Жанғабылов 30 гектар жеріне қарбыз еккен. Алайда әр гектарынан 50 тонна өнім аламын деген үміті су сепкен де басылды. Себебі егістігіне дер кезінде су жеткізе алмай солып қалған. 15 миллион қаражат жұмсадық, ақшасын шығарамай қалдық. Енді қалай өтерімізді білмей адырық. Жергілікті халықтың сөзінше кәсіпкерлігі нысан қожайындары ернеуінен асып ағатын суды кемітіп қана қоймай, үстінен бассейндер мен демалыс орын салып тастаған. Бұлақ су аздай кәріз суында кәдесіне жаратуда дейді. Енді соның салдарынан 2000-нан астам алқап қурауға айналды деп жыларман халде. Сіз тұрған жердің бәрі бұлақтың жердің бәрі. Соның бәрін кірпішпен бәлемен таспен жауып тастап, елге су бармай қалды. Бір адам байып атыр, мыңдаған адамдар суды кесірінен ештеңе жұмыс істемей жатыр. Ашуға булыққан халық бүгін демалыс аймағына бар, бұлақтардың көзін ашумен екі арықтың суын бөгегенді тоқтатсын деп талап етті. Сендер халықта біріміз екі рет алдап осындар, мына бұлақтың таза суын алып бір алдап осындар. Еші мына жақтан қаладан келетін суды, бізге Қайнарға да баратын суды қосып екі алдап осындар. Ал демалыс орнының өкілдері жұртшылықты тіршілік көзіне қысып жатқан жоқпыз деп ақталды. Мынау су бізге де келе жатқан, сендерге оны ұстай алмаймыз. Оның дебеті бар. Егер біз ұстайтын болсақ, мынаның бәрін море боп қалады. Өзекті мәселеден Ордабасы ауданының әкімдігі де хабардар. Тіпті құзырлы мекемелердің тексеруіне қолға салып, хатта жазғандарын айтады. Бұл бағытта біз Арал Сырдария бассейніне, Шымкент қаласының экология департаментіне, жайында Шымкент қаласының жер қатынастар басқармасына хат жазғанбыз, бірақ біз нақты жауабын алған жоқпыз. Бұлақ көздерін тексеруге құқылы инспекция арнайы рұқсат алғанмен түрлі түйткілдерге тап болдық деп отыр. Яғни кәсіпкерлік нысанның жері бір емес, оннан аса мекемеге тіркелген. Көрдіңіз бе, олар хитрес етіп 11 госактысы бар екен. 11 11-дің атында ма сондай? Сөйтіп оны түбіне жете алмадық былтыр. Соңыра оны раньшетің проверкасын жаптық. Сөйтіп ақыры еш нәрсе дәлелдей алмадық. Дегенмен инспекция өкілдері жер актілерін түгендеп, тұрғындар арызданса тексеруді қайта бастаймыз деп отыр. Ал оған дейін шаруаларға сусыз отырудан басқа амал жоқ. Айнұр Әбілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.